Мен кіммін? Қазіргі таңда қазақ театр әлемінің үлкен тақырыбына айналып отырған бөрте премьерасы жайлы естіген боларсыз. Жарнамасы әлеуметтік желілерді жаулап, барша өнер сүйер жұртшылықтың қызығушылығын оятып, көркем өнер көрермендерін ер түріктің алтын бесігі Түркістан шаһарына шақырып жатқан бұл қойылым туралы не айтуға болады? Әрине, әлеуметтік желілерде спектакльдің көркемдік деңгейі емес, бөлінген қаражаты қызу талқыға түсіп жатыр. Осы орайда қазақ өнеріне, Түркістанның жаңа театрына артық етпейді деп қолдағандарды да, немесе әрқилы себептерге сүйеніп қарсы болғандарды да көрдік. Ендеше қойылымның идеясынан бастап, сахналық ғұмырына дейінгі кезеңді қысқаша айтып өтелік. Бөрте пьесасы жазушы Дулат Исабековтың сиясы кеппеген жаңа туындысы екенін естіген театр басшылығы қаламгерге хабарласып, кездесуге ұсыныс жасайды. Пандемия уақытына тап келген бұл оқиға біраз уақыт шешімін таппай, ақыры басшылық ұжым автормен жолығып, кеңесіп, екі жақты келісімге келеді. Ал енді жаңа театрдың шымылдығын түруге не себепті бөрте таңдалды? Осы сұраққа жауап іздейік. Тарихы терең, жаңа қалада, жаңа театрда тарихтан бастасақ деген ой болды репертуар таңдағанда. Содан осы бөрте пьесасын Дулат Исабековтің сахналауды жөн көрдік. Сондай-ақ спектакльдің қоюшы режиссері неліктен шетелден шақырылды дейтін сауалдың да қойылуы заңда. Демек, бұл шешімнің де өзіндік мәні, мақсаты бар екендігі түсінікті. Түркістан жаңа айтып өттің, жаңа қала болғандықтан, оны шет алыс жақын шетелдерге таныстыру үшін бізде енді сценография жағынан да жаңашылдық енгізуді қаладық. Әрине, біздің елдің де режиссерлары, біздің өзіміздің қазақтың жігіттері де қыздары да бұл пьесаны сахнаға шығарып, сахналай алар еді. Бірақ шетелдік режиссерға шыққанда ең алғашқы талабымыз ол Түркістан қаласының да осындай өнер ордасының ашылғандығын, осындай тарихи пьеса қойылайын деп жатқандығын басқа өзге елдерде білсін деген мақсатпен шықтық. Осылайша үлкен мақсаттар мен асқақ армандарды арқалап, жаңа қойылым сахнаға шықты. Көрдік, түсіндік және өзімізше ой түйдік. Қазақ өнерінде бұрын соңды болмаған жаңаша шешімдермен таныстық. Таң қалдық, таңырқадық. Жалпы айтқанда қойылымға қатысқандар да, тамашалағандар да дән риза. Жаңа заманауи құрылғылар, ерекше сахналық шешімдер актерлердің өздеріне де қызық болған деседі. Енді өзімнің тарихымда мен мынандай дүниені көрген жоқпын шынында керек. А жалпы ол енді маған дейін ол тем более ол болған жоқ. Сахнаның безендендіруі қандай? Ана LED экранды қолдану, сосын жаңа әлгі мынау сахнаның үстіндегі мына жылжитын дорожкалар, сосын жаңбыр жаудыратыны, қар жаудыратыны. Бұл енді уақыттың өткенін білдіреді ғой, енді қыс өтті, жаз өтті дегендей. Сонда үлкен жаңа световой эффект дейді, солардың бәрін қолданған. Спектакльдегі басты кейіпкер Шыңғысханды ойнаған актер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Еркебұлан Дайыров та бұл тақырып аясында өз ойын ортаға салды. Технологияларды бұндай мүмкіншілікпен, үлкен мүмкіндікпен пайдаланып жатқан әзірге мен ешқандай театр көрген жоқ. Осы театр бірінші алғашқы бастамасын бастап жатыр. Не нәрсе болса да бізге өнер әлемінде өнердің өзін эксперимент жасау ол дұрыс дүние. Бірақ бәріне бірдей емес. Жаңа технологияның қаншалықты қазіргі таңда театр әлемінде бір керемет орны бар екенін нақ басып айта алмаймын. Мынандай шкалада, мынандай бағада деп.
Жалпы мен енді ескі мектептің түлегімін және сол нәрсені ұстанам. Әрине жаңашылдықтан қашпаймын. Ол енді қалай болғанда да қазір енді әлемде болып жатқан прогресс қой, ол енді театр әлемінде жаңа технологияны қолынан келгенше мүмкіндігінше пайдаланып. Е, ол деген жақсы нәрсе. Енді бұны халықтың назарын үйрету керек бұндай нәрсеге. Қойылымның режиссері шетелдік азамат екенін білеміз. Ал қалған шығармашылық топтың барлығы өзіміздің отандық өнерпаздар. Қоюшы режиссердің неліктен шетелдік екендігін жоғарыда айтып өттік. Ал онымен жұмыс барысы өзара түсіністік жаға қалай болды деген ойлар да туындауы мүмкін. Ендеше оның да жауабын тыңдаңыз. Әрине, ол Европаның адам. Біздің менталитеті, біздің жүріс-тұрысымызға дейін бөлек қой. Сонда бір кейбір, енді ол үшін түсінбеге жатқан нәрселер көп болды. Енді ол үшін енді бір Қазақстан ашылмаған әлем үшін. Оның тарихына тереңінен кіретін болсаң, Шыңғыс ханға келген кезде тіпті әлі күнге дейін біз Шыңғыс ханның кім екенін дұрыс таппасып айта алмай отырмыз. Сондықтан жалғыз бұл жерде енді режиссердің ондай бір сәттерде қиналғаны болса, ол түсіністікпен қарауға болатын дүние және өзіміз арықтай. Негізі бір сөйлем айтқанда біз жақсы тіл табысып жүрміз дедік. Спектакльдегі оқиға желісі Шыңғыс ханның бөртені әйелдікке алып кетуінен басталады. Ал оның ары қарай қақтығыстарға ұшырап, одан әрі шиеленісуі де көп ұзамай осы бастапқы кезеңде орын алады. Оқиға осылай өрби түседі. Жалпы қойылымды нақты бір кейіпкерге, Шыңғыс ханға немесе бөртеге қарай алып кеткен деп айта алмаймыз. Әр қайсының өз орны бар. Ал спектакльдің жалпы мазмұны әдеттегідей адамзаттық ойлармен, философиялық көзқарастармен аяқталады. Шығарманың кейіпкерлерін алып барсаңыз, көксейтіні түпкі ойы, мақсаты халыққа жеткізгісі келетінде адамдықтан ауытқымау, досына, махаббатына, өзінің принциптеріне адал болуды көксейті барлығы. Шыңғыс хан бұл бейнеде, бұл кейіпкерінде айтатыны сол. Мың жерден ел жаулы, мың жерден тақпыртың әлемге асып тұрса да, соғыстың ақылдысы да, ақырқысы да болған емес дейді. Мысалы өзі. Осының бәрі түкке тұрмайтын дүние екенін біледі. Қырқысы өткен қырық жылы, бәрібір соң дегенде өткінші дүниеде оның бәрін алып кете алмайды ешкім өзімен. Сол дүниені көксейді. Осы орайда қойылымның актерлік құрамын бекітудің өзі өз алдына үлкен шаруа болғаны анық. Нұрсұлтан мен Алматы қалаларында жүрген елімізге белгілі суреткерлерді Түркістанға шақырып, олардың толықтай жағдайларын жасау мүмкін емес. Сол себепті театр басшылығы ең ұтымды дейтін шешімді қабылдады деуге әбден болады. Бөрте қойылымның көпшіліктің қызығушылығына ие болуы еліміздің әр аймағынан өнер сүйер көрерменнің Түркістан топырағына жол тартуының негізгі себебі спектакльдің ғаламтор желісінде таралған жарнамасы мен жұлдызды труппа. Қазіргі қазақ өнерінің театр мен кино саласының биігінде жүрген Еркебұлан Дайыров, Әділ Ахметов, Ержан Нұрымбет, Нұркен Өтеулов, Алтынай Нөгербек, Ая Шәріп, Қонысбек Бегайдаров, Толқын Нұрбекова сынды тағы да басқа суреткерлердің бір қойылымда төбе көрсетуі көрермен үшін күтпеген қызықты оқиғаға айналды. Ендеше қадірлі көрермен, егер қойылымның актерлік құрамы, көркемдік деңгейі, жұмсалған қаражаты жайлы әлеуметтік желілерде тараған ақпараттар сізді де қызықтырса, көңілдегі кейбір сауалдарға жауап алғыңыз келсе, спектакльді көріңіз.